Облыста 8 конфессияны құрайтын 86 діни бірлестік жұмыс істейді, 83 ғибадат үйі тіркелген. Діни әдебиеттерді және осы мазмұндағы өзгеде ақпараттық материалдарды сатуға арналған 7 арнайы стационарлық орын белгіленді. Бұл туралы кезекті брифингте баяндалды. Аймақта діни ахуал тұрақты және болжамды. Өңірде түрлі этностар мен конфессия өкілдері бірлікте өмір сүруде. Облыстық дін істері басқармасы басшысының дерегінше нысаналы топты оңалту және бейімдеу жұмыстарына басымдық берілген. Нәтижеде жоқ емес. 482 адаммен 637 кездесу сұхбат өткізілген кеңес беру бағытында. Аталған бағыттағы жұмыстардың субъектілеріне, яғни жүзеге асырушыларына басқармадан бөлек Орал қаласы және аудан әкімдіктері жұмылдырылған. Есепті кезеңде жалпы өткізілген сұхбаттардың кездесулер нәтижесінде 23 адам дәстүрлі дінге көзқарастарын өзгертіп, 30 адам Қазақстан қоғамдық құндылықтарына бейімделген. Жалпы осы аталып өткен бағыттағы жұмыстарға негізінен жұмылдырылған мамандар, теолог мамандар, олардың саны қазіргі таңда облыс бойынша 33 адамды құрайды. Ниет пиғылы жат топтар әлеуметтік желілерді өз мақсатына кеңінен қолдануға көшкен. Сондықтан жауапты басқарма интернет кеңістікке тұрақты мониторинг жүргізеді. Оның барысында деструктивті сипаттағы 12770 материал анықталып, 701 бұғатталды. Өңірде діни қарым-қатынастар саласында 7 әкімшілік құқық бұзушылық дерегі тіркелген. Орал қаласының тұрғындары және Ресей Федерациясының бір азаматы Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 453-ші бабының 1-ші бөлігі 453-ші бабының 4-ші бөлігі, яғни әлеуметтік желілерде тыйым салынған экстремистік материалдарды жариялау бойынша және 490-ші баптың 1-ші бөлігі бойынша діни ғибадат үйлерінің тыс жерлерде, діни жораларды, рәсімдерді және жиналыстарды өткізу фактісі бойынша сот қаулысымен кінәлі деп танылып, әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 210 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төледі. Бел өңірде діни экстремизм мен терроризмнің алдын алуы, Қазақстан халқының дәстүрлі мәдени құндылықтарына сай келетін сананы қалыптастыру және дін саласындағы мемлекеттік саясатты түсіндіру бағытында іс-шаралар өткізу үшін 117 миллион теңге қаржы қарастырылған. Бүгінге дейін бірқатар жобалар жүзеге асырылды. Танымдық жиындар өткізіліп, тиісті қаражаттың 48% игерілді. Ернұр Кінәма, Әділбек Исақов, Алихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.